Краснояр ауылдық округіне Қызыл Жұлдыз және Краснояр ауылдары қарайды. Округте 13 мыңнан аса тұрғын бар. Елді мекенде 3 мектеп пен 2 балабақша, емхана бар. Краснояр ауылдық округінің әлеуметтік-экономикалық дамуы айтарлықтай. Мұнда бүгінде тағы бір балабақша мен спорт сауықтыру кешені жаңадан бой көтеруде. Ауылдағы дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы өткен жылдың күзінде басталған. Бұл жерде 2 блок болмақ. Қазір блогының қабырғасы көтерілген, төбесін жауып жатыр. Ауылымызда әлеуметтік нысандардан спорт кешені салынуда. Ол спорт кешені екі блоктан құрайды. Бір жағында спорт алаңы бар. Жаңағы футбол, волейбол, баскетбол ойнайтын. Оның екінші қабатында спорттық секциялар жүргізілетін болады. Ал екінші блогында бассейн болады. Шағын балаларға арналған және жасөспірімдерге арналған үлкен бассейн болады. Ол спорт кешенінің берілу мерзімі, құрылыстың аяқталуы осы ағымдағы жылдың соңына белгіленіп жоспарланып отыр. Қазіргі көтеріп атқан блогымызда не болады? Ол баскетбольный, футбольный несі болады, залы. Одан жаттықтыру, тренажерный зал болады. Содан кабинет директор, сосын технический помещение бар. Енді осы 23-ші кварталда аяқтаймын. Бұл блогында 65 адамға бір уақытта неге оқу жаттықтыру несіне сабақтарына. А блогында 75 адам бір уақытта нетеді. Жартысы 20 баладан 25 балаға дейін бассейнде, екінші бассейнде сондай пример. Краснояр ауылында бүгінгі заман талабына сай салынған спорт кешені жоқ. Бұл балалар мен жасөспірімдердің спортпен тұрақты шұғылдануына ықпал етпек. Мен осы Краснояр ауылында көптен бері тұрып жатырмын. 10 жылдай болып қалды деп айта аламын енді. Осы Красноярда спорт комплексі ашылып жатыр дейді. Ол біз үшін өте үлкен бақыт деп ойлаймын. Өйткені осы чемпиондар шықса, сол ауылдан шығады деп ойлаймын. Спорт комплексіне көптеген балалар барып, шұғылданып, чемпион болып, солай чемпион болуға нәсіп болсын. Мен осы спорт комплексі ашылып жатқанына жағынан қуанамын. Осы Красноярдың ауылының балалары спорт комплексіне барып, өзінің қалаған спорт шұғылданып, Красноярдан чемпион шығады деген үміттемін. Краснояр ауылындағы алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету орталығы ғимаратына қазір күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Ауыл тұрғындарына медициналық қызмет көрсету уақытша өзге емдеу мекемесінде жүзеге асуда. Жөндеу жұмыстары 2023 жылдың күзінде басталған. Бүгінгі күні жөндеу жұмыстарының 80% аяқталды. Қабырғалары тегістеліп, жылу құбырлары ауыстырылды. Есік терезелері, су құбырлары, электр желілері 100% жаңартылды. Сонымен қатар ғимаратқа кіреберіс бөлігі толық жөнделіп жатыр. Мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған пандус орнатып жатырмыз. Аяқтау мерзімі биылғы жылдың 30-шы маусымына дейін еді. Ертерек бітіруді көздеп отырмыз. Краснояр ауылындағы алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету орталығы ертеректе аурухана болған. Тұрғындар орталыққа аурухана мәртебесін қайта берсе дейді. Тұрғындар сұранысын облыстық денсаулық сақтау басқармасы қарауда. Ауылда тұрғындар сұранысы бойынша балабақша салынып жатыр. 280 орынға шақталған 3 қабатты ғимараттың құрылысы бүгінде толық аяқталған. Қазір нысанның ауласын абаттандыру, яғни ағаш көшеттерін отырғызу, брусчатка, асфальт төсеу жұмыстары жүргізілуде. Ауылдың әлеуметтік экономикалық дамуын алатын болсақ, ауылымызда жылда инфрақұрылымды жақсартуға жолдардың жөндеу жұмыстары жүргізілуде, абаттандыру бойынша тротуар салу, жаяу адамдарға жолдар салынуда, жаяу жүргіншілерге әлеуметтік нысандар жүзеге асырылуда. Ол міне өзіміз көздеріңіз көріп тұрғандай балабақша құрылысы салынды. Облыстық құрылыс басқармасы арқылы бұл балабақша 280 орындық. Біздің ауылдағы балалардың саны 1 жастан 6 жасқа дейінгі балалардың саны мыңнан асады. Қазіргі кезде сол жаңағы екі балабақшада, Амина Мансур балабақшасында ол кісілер 290 баланы қабылдай алады балабақшаға. Қажеттілік болғаннан кейін
ата-аналардың сұранысымен осы балабақша құрылысы басталып кеткен былтыр. Биыл осы ағымдағы жылдың 4-ші тоқсанында балабақша құрылысы аяқталынады. Красный ауылында бұл қазандығын салу күтілуде. Мердігер ұйым анықталып, бүгінде қаржыландыру сұрақтары шешілуде. Ауылымыздың дамуына әсерін беретін жобаларды айта кетсек, ол жылу бұл қазандығына екінші қосымша бұл қазандығын салу жоспарда бар. Бүгінгі таңда құрылыс бөлімімен мердігер ұйым анықталды. Ол қарағандылық Катламаш жауапкершілігі шектеулі серіктестік ұйымы. Енді қаржыландыру мәселесі қарастырылып жатыр қазір. Қалалық деңгейде, облыстық деңгейде егер қаржыландыру мәселесі шешілсе, ол кісілер биыл құрылысқа кірісіп кетеді. Ауылымызда орталықтандырылған жылу жүйесі, орталықтандырылған жылу жүйесімен әлеуметтік нысандар барлық көп қабатты үйлер, жаңағы әлеуметтік нысандардың ішінде мектеп, аурухана, балабақша, колледжді алатын болса барлығы орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылған. Енді екінші кезекте бұл кісілер біздің ауылымыздың тұрғындары арман қарай жылу осы кезеңін, жылу құбырларының құрылысының екінші кезеңі қашан болады деп сұрап жатыр. Ол сұраққа жауап беретін болсақ, бұл қазандығы салынғаннан кейін құрылыс жылу құбырларының құрылысының екінші кезеңіне жобалық құжаттама жасалынады. Красный ауылындағы орталық алаңға өткен жылы жөндеу жұмыстары басталған. Жобалық құны 200 миллион теңге, оның 50 миллион теңгесі бөлініп, өткен жылы көшенің электр желілері тартылған. Жарық тіректерін орнату жұмыстары жүргізілді. Осы жылға қаражат көзі егер бөлініп жатса, биыл ол жұмысты біз аяқтайтын боламыз. Ауылымызға қалалық бюджеттен балалар ойын алаңын салуға қаражат бөлінді. 6 ойын алаңы, 3 спорт алаңын, воркаут алаңы мен жаңағы спортпен айналысатын. Жолдарды орташа жөндеуге қаржы бөлініп отыр. Былтырдың өзінде біз 15 шақырым 700 метр жол салған болатынбыз. Оның 8-ді 3 шақырымы асфальта бетон жабыны бар жолдар, 7-ді 4 шақырымы ол жаңағы қиыршықтас төсеп, шебеночный покрытие. Сондай жолдар жасалынған болады. Көктемде елімізде бастау алған Таза Қазақстан экологиялық акциясына Красныяр ауылының тұрғындары мен еңбек ұжымдары белсене атсалысты. Тазалық шарасы елді мекенде 7 апта қатарынан ұйымдастырылып келеді.